Ал Акшта екі көлік қақтылысып, салдарынан бірі балабақша қабырғасын бұзып өтті. Бір бала мерт болды. Тағы 15 адам жарақат алды. Олардың 12-сі бүлдіршін. Қайғылы оқиға елдің Флорида штатының Орландо қаласында болды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша, оқиғаға тас жолда болған ірі көлік апаты себеп болған. Көлік тізгініне ие бола алмай қалған жүргізуші апат орнынан тайып тұрған. Жарақат алғандардың біреуінің жағдайы ауыр. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр, тергеу амалдары басталып кетті.